Kargallık dihandar öngördün azık tüzü kaupsizdigin arttırууга zor ülkes kosuda. Öngördü kartop aymağı deyip atau da bekir emes. Tek osu dakıldın özine ötken jılı 1000 gektardan astam jer bölündü. Jergilikti şarualar tipti tıraktandıru korna önümderin saluğa at salısıp keledi. Sondayak Kargalı audanında egin şaruashılığının baska da bağıtları oydağday damıp keledi. Şarua kojalıkları mal basın köbeytip kalıqtı etpen sütpen kamtamas etude. Kargalı dehkandarı kartoptың негізгі бөлігін Желтау ауылдық округінде өсіреді. Мұнда мол өнім алу үшін барлық жағдай жасалған. Құнарлы топырақ, суармалы жер мемлекет қолдауымен қалпына келтірілді. Бұл сұранысқа ие дақылдың жалпы өнімінің жоғары болуына айтарлықтай ықпал етеді. Петропавловка ауылында жұмыс істейтін Арман шаруа қожалығында былтыр картопқа 100 гектарға жуық жер бөлінді. Өткен жылы дехкандар әр гектардан 180 центнерден өнім алса, қазір жауын-шашынның қиындығына қарамастан өнім жоғары. Өткен жылы 6 сорпыны өсірдік. Биыл тек джелли, калета және соңғы жаңа сорпы колумбаны қалдырдық. Олар біздің климатқа сай, өнімді жақсы дақыл. Биыл оның үстіне ауа райы қолайсыз болды. Соған қарамастан өнімді жақсы алдық десек те болады. Екі ауысымда жұмыс істеп, тәулік бойы дала жұмыстарын жүргіздік. Айта кету керек, картоп жинау науқаны кезінде жұмысқа жергілікті тұрғындар да жұмылдырылды. Дала жұмыстарына 15-ке жуық адам тартылды. Қазір шаруашылықта егінді сұрыптау жұмыстары қызу жүріп жатыр. Айтпақшы, шаруашылықтың тұрақтандыру қорымен келісімі бар. Осылайша Петропавлдық шаруалар азық-түліктің қамтамасыз етуге өз үлестерін қосуда. Жалпы өнімді өткізу орталығында жүзеге асырылады. Өткен жылы картопты суаруда үзіліс болған жоқ. Шаруашылықта агротехникалық әдістер сәтті қолданылуда. В этом году мы уже вносили органические удобрения. Биылдың өзінде органикалық тыңайтқыштарды сеуіп тастадық, яғни жерді келер маусымға әзірлеп қойдық. Үкіметтен қолдау бар, басым бөлігін өз күшімізбен жасауға тырысып жатырмыз. Алқап суару үшін өз қаржымызға бір техника алдық, тағы екі техниканы бағдарлама арқылы сатып алдық. Осылайша 100 гектар аумақты суаруға толықтай қауқарымыз бар десем де болады. Шаруалардың мал шаруашылығымен айналысу жоспары бар. Бір қуанарлығы жайылым үшін 1000 гектар жер бар. Дәнді дақылдарға келетін болсақ, шаруашылықта гектарына 6-7 центрден өнім алынады. Астыққа бөлінген жалпы егістік көлемі 2300 гектарды құрады. 2023 жылы Қарғалы ауданы бойынша 55500 гектар егістік егілді. Оның ішінде 117200-і дәнді дақыл, 11700-ü майлы дақыл және 24800-ü мал азығы егілді. Қазіргі таңда дәнді дақыл жиналып, гектарына 12-3 центнерден өнім алып, 38600 тонны қамбаға құйылды. Мал шаруашылығына келетін болсақ, қазіргі таңда Қарғалы ауданы бойынша 23800 ірі, 28400 бас қой, 4700 бас жылқы, 4000 бас шошқа. Сонымен қатар қысқы мал азығы 11200 тонны мал азығы дайындалды. Қарғалы өңірінде барлығы 233 ауыл шаруашылық құрылымдары бар. Оның ішінде 24-ті жеке серіктестік, 16 корпоратив және 193 шаруа қожалығы. Оның 42-сі мал, 53-і егін шаруашылығымен айналысады. Сондай-ақ агрокәсіп кешенінің екі бағытына да 138 шаруа қожалығы тартылған. Райгүл Еншібай, Ботагөз Сахиджанова, Жанәділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.